Atların olsun da kaldı mı? Evet. Harmısızlar ağayın. Biz Astana nesine kaytadan geldik. İVS'a. Bizim batırımız Ербол Есқожин. Жаңа қалай болды өзің айтып өтсең бір. Армысыз ағайын. Бүгін 14-ші тамыз. Аман сау босанып шықтым. 15 тәулік. Не айтайын, бәрі нормал, денсаулығым бәрі жақсы. Тек 15 күн тамақ ет жоқ вообще. Бұнда колбаса қабылдайтын еді, колбаса сыр ол қабылды жоқ енді қазір колбаса ондай қабылдамайды. Сырттан тамақ бердірмеді ғой саған. Иә, тек шайдың заттарын ғана алдық, ол жоқ. Қалай бәрі нормал? Ешқандай несі жоқ. Бұл тек мына жерге қайтып келген бір жақсы себебінен мені мәжбүрлеп осы жерден күштеп үйге алып кетіп үйге апарып тастаймыз дедім. Мен соған келіспедім. Қалай ол алматылық ЕВС-тан шығады? Кімнен жаңағы спа салон дейді өздері жаңағы Лугачев ма қанша айтты? Шығады спокойно суретке түседі, видеоға түседі, қайтады болды. Ешқандай митинг ұйымдастырмайды. Ешкімнен шақырмайды. Аз жоқ, біздікіне келген кезде жаңағыдай күштеп мәжбүрлеп алып кету керек. Осында келесіде болмау үшін осында мен келесіде тағы да қамап шығып жатсам болса қайтадан қайтып келемін мәжбүрлеп істемесін өйтіп маған дұрыс мен оған көнбеймін иә ұрлап келесіде иә келесіде қалғандар түскен жер болса солай тоже түсеңдер қайтып келіңдер осы жерге қайтып кел видеоға түсіп суретке түсіп сосын тараймыз иә ешқандай заң бұзушылық жоқ бұрда ешқандай әрине сол сондай ғой шақырамын келіңдер қазір мен бір заттарым қалып қойған соны алып шығамын сосын тараймыз жақсы жаңа біз 4 адам күтіп тұрып едік 4 адам күттік. Ербол Есқожинде 4 көлік болды бізде. Жанат Нұркешев болған. Жаңа Ерболдың Газелдің ішінде әкетіп бара жатқанын көріп, соңынан қуып, оның соңынан бір автозак болды, автобус. Оның ішінде собырлар. Сонымен Ерболды Газелден жаңағы неге түсіріп ап, орта жолда Евразияның тұсында жаңағы Газелден жеңіл көлікке салып әкетті Камри 171 ма номері жаңағы автобустың ішінде автозактың ішінде собырлар сол собырлар кәдімгі барлығы жиналып жабылып солай ұстап әкетті Ербол сөйтіп үйіне апарып тастаған енді Ербол мұнда заттары қалып қойған екен соған енді келіспеймін деп бұлар енді үйден енді расында да бұл жерде ешқандай адамшылық та жоқ ешқандай заң да жоқ барлығы осындай үлкен қылмыс жүріп тұр өздерінің қылмыскер екенін бұлар түсініп тұрған жоқ әйтеуір Эльвира Оразова деген белсенді ол кісі өздері гаишниктер қысып жаңағы сплошной полосаны қиып өткен екен сол үшін жаңағы 6 айға лишение жасаймыз деп бірақ әйтеуір жіберді жасаған жоқ 4 мыңдай ма штраф салды соған жіберді сол енді біз қайтып келдік ИВС-қа мен де оразамды ашқан жоқпын таңертең тұра салып тарттым ашқан не заттарын берейін дей ма мына жерде түсірме дей ма түсірме неменен түсірме дейді ішіне кіріп жатқан жоқ па сыртына далада ғой там жол бола ма нет бұл жерде ма бұл жерде ма үйіңе апарып тастады ма сені жоқ біраз жерден мен уже үйіне барып үйін охранять етіп жатқан жоқпын иә түсінбедім былай таман тұрыңдар дейді әлі отырып түсіп жатырмын жақсы ағайын бізде осындай жағдай Ербол Есқожинді алып шықтық бірақ енді әрмен қарайғы жағдай не Ербол саған повестка көрдің 378 екінші бөліммен қылмыстық іс қозғаған мен айтқан сөзім бір эфирде Назарбаевтың күшіктері деп айтыппын иә соған осы 15 тәулікті жалғастырып жібергісі келеді олардың ойлары иә ну шығармай олардың үрейлері жаңағы мына мен асарға адам жинап ас бергізіп қайта қайта соның бәрін мен ұйымдастырып жаңағыдай халық жинамасын деп олардың ойлары сондай менен бірақ ол іске аспай қалды неге десең істің бәрін мен қазір көбісін қазақша сөйлегеннен кейін ол істің бәрін менен ештеңе сұрамайды
işte Kazakça жүргүзүп койду. Казак тилинде. Иә, иә. Сосын мен келдим да, мен адвокатым орус, негизи орус тилинде жүргүзөт. Иә. Сон айттым, мен мына келишпейм, негизи адвокатым дейм, бирок мен Казакча орусча сүйлөй берем, жазам да, сүйлөйм да. Бирок мага орусча сеңдир. Оның бәрін аударып, жаңағыдай экспертиза істеп қойған ғой дайындап. Экспертизасын бәрін қайтадан аударуға кетіп жіберді қайтадан. Сонымен уақыт созылып кетті де, мені жіберуге уже істей алмады ары шақырды. Абылай уақыт болғанда мен ары қаратай ол бап бойынша 80 тәулік кейін қамау болады екен. Дулатты кезінде 90 тәулік кейін қамады, сол менің де сондай не ғой, жаңағы полицейский тіл тигіз деген статьяның екі. Иә, иә. Сонымен бірақ енді 17-сіне қазір не берді, повестка берді 17 сағат 10-ға ДВД-ға. Сол адвокатпен сонда барам. Қамалудан қорықпаймын, біз осы жолға шыққан кезде білдік қой, я қамалады, я қамап тастайды, я өлтіріп тастайды екеуін біреу. Бірақ біз бұл билікті ауыстырамыз бәріміз де. Ауысады, ауысады. Бұл билік уже әбден жаңағы шіріп бітті ғой, шіріген затты ауыстырып жуып аударып тастау керек болды, басқа амал жоқ. Иә. Жемқорлыққа батып бұл билік уже ешқандай, бүкіл ненің бәрі ашылып қалды. Білім саласы болсын, денсаулық саласы болсын, қайсысына қарасаң да бәрі шіріп кетті уже, дым жоқ. Иә. Тек ауыстыру ғана қалды, болды. Соны шығып кетеді халық, өзіміз аударып шығу керек, сіздер аударып, ауыстырып бәрін. Сол? Жақсы, Ербол. Ал енді ағайындар, сіздер ештеңе демейсіздер ме? Ал жарайды, осымен тоқтата тұрайын эфирімді. Ербол батырымызды алып шықтық әйтеуір.